Байқауға ауыл және қала мектептерінен барлығы 22 үміткер қатысты. Ұлт көсемінің шығармашылығына қызығушылық танытып, құрмет көрсетіп қатысуға келген оқушылар ақынның бір мысал өлеңін жатқа мәнерлеп оқу, көркем сөз сайысы мен ғылыми танымдық сұрақтарға жауап беру сынды екі кезеңнен өтті. Тентектің бір мезгілде кірді есік. Әуре боп қуып маған қажет несі? Осылай ойлап қайта жүріп еді, артынан қуды енді көлеңкесі. Кейбіреу қыды дарым қарасаба, бейне бір осы айтылған көлеңкені. Қайрылмай қарағанда бақ дәулетке артынан қуалайды қайтарып. Байқауға Отырқа газетінің тілшісі Жанаргүл Қадырова, Сарыарқа газетінің журналисі Алтынбек Елемесұлы, Атамұра мәдениет орталығының директоры Нұрсұлу Төлеубаева сынды тіл жанашырлары қазылық етті. Нәтижесінде Ақкөл ауылдық орта мектебінің 11-ші сынып оқушысы Қадыр Аслан бірінші орынды жеңіп алды. Барлық қатысушылар дипломдармен, алғыс хаттармен және де ақшалай сыйлықтармен марапатталды. Қазақ халқының бір туар ұлы ақын, қоғам қайраткері Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығына орай Алаш ардақтысы атты қалалық Ахмет оқулары Атамұра мәдениет орталығында өтті.